Баршаңызға сәлем. Бүгінгі видеоблогта мен сіздерге муравейниктің рецептісімен бөлісетін боламын. Жасалу жолы өте оп-оңай, және де столда өте әдемі вид беріп тұрады. Ал достар, сіздер менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар, және де видеоны соңына дейін қарап лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ал ендеше муравейник жасауды бастаймыз. Ең алдымен майды осылай ерітіп аламыз. Оның үстіне қан және де сметананы салып жақсылап тұрып араластырамыз. Жақсылап тұрып араластырып алдым. Келесі кезекте онды салып қамырды илейміз. Бастапқыда осылай вилкамен араластырдым, кейін қолмен жақсылап қамырды иледім. Қамырды илеп болдым, қамыр қолға жабыспайтын болып шығады, оны осылай целлофанға салып, морозильникке қойып қоямыз. Қамырымыз осындай қап-қатты болып қату керек, одан кейін оны теркадан немесе осындай ет тартқыш комбайнынан өткізіп аласыздар. Барлық қамырларымызды дәл осылай видеодағыда етіп, ет тартқыштан өткізіп аламыз. Одан кейін оны пергамент қағазына қойып, қызып тұрған пеште 180 градуста 20 минуттай пісіріп аламыз. Қамырымыз пісіп шықты, жұқа жерлері осылай күйіңкіреуі мүмкін, бірақ ол ештен кетпейді. Енді оны жеке бір ыдысқа осылай бәрін бөлек-бөлек алып салып аламыз. Одан кейін дәл қолымызбен дәл видеодағыда етіп барлығын үгітіп аламыз. Қамырларды үгітіп болдым, енді оның үстіне вареный сгущенка және де сары майды салып, тағы да жақсылап тұрып қолымызбен араластырамыз. Жақсылап араластырып болғаннан кейін қалаған формаларыңызға салып жасасаңыздар болады. Менде осындай кішкентай форма қасықпен нығызда барлығын орналастырып, тарелкамызға салып аламыз. Дәл солай қалған қамырлардың барлығын үстіп нығыздап орналастырып шығамыз. Кейіннен әсемдік үшін бетіне мак сепсеңіздер болады, немесе дәл видеодағыдай етіп шоколадты ерітіп бетіне жағып шықсаңыздар болады. Достар, дәл осы рецептпен жасап көріңіздер, және де менің арнама ұмытпай тіркеліп кетіңіздер. Дәл осы видеоны соңына дейін көрген болсаңыз, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Дәл осы видеоны тамақ жасауға қызығатын достарыңызға жіберіп қойыңыздар. Ал келесі видеода мен сіздерге вареный пирогтың рецептісімен бөлісетін боламын. Ал ендеше келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.